жемқорлықпен батыл күресіп жүрген азаматтарға барынша қолдау көрсетемін. Бұған еш күмән болмауы қажет. Ал міндетін адал атқарғысы келмейтін адамдарға біздің қатарымызда орын жоқ. Олармен сөзде басқа, жолымыз да бөлек. Ассаламу алейкум, құрметті қазақстандықтар. Шымкент қаласының полиция департаментінің алдында тұрмыз. Қазір мынау ертеректе 11 ма, 10-шы ма тамыз күні біз YouTube желісінде менің арнама бір видео салған болатынбыз. Мына кісіні полициялар оңдырмай ұрған, соққаны жайлы, иә, қолыңыз қанады, бет-аузыңыз қанаған болатын, иә? Сол жайлы сұрақ қоюға қазір біз ДВД-ның алдына келдік. Басшы құрамдар ертең көруінің мақсатында біз қазірна күннің ыстығына байланысты көлік құралының ішінде отырып сізге сұрақ қойсам. Мына көлік құралының ішінде отырайық. Айта беріңіз, атыңыз? Мелдехан Мырзағали. Қай жерде тұрасыз? Төлемет. Шымкентте тұрасыз ба? Шардара деді ғой. Шымкентте тұрамын. Аха. Нешінші жылсыз? 87 жыл. Мырзағали. Мырзағали. Біз сізді не үшін ұрғаны маған қызық болып тұрды да. Ол қызметкерлер неғып мен ұрмайды. Мен даже оларды барып видеоға түсіремін ғой. Неғып мен ұрмайды. Мүмкін сіз бір ұратындай әрекетке апарған шығарсыз. Бір провоцировать етіп, бір боқтап кеттіңіз ба? Әкең дедіңіз ба? Шешең дедіңіз ба? Мүмкін ұмыттырған шығарсыз. Мүмкін бір саусақ үшін көрсеткен шығарсыз оларға ше. Мен білмеймін ол қараңғы бізге. Жоқ, мен ұрған жоқ. Ол оларға үйтіп боқтаған жоқпын. Даже сөйлеген жоқпын. А деген аузынан арып шыққан жоқ. Олар жаңа мен келатқан кезімде біреу тоқтатқандай болды, бірақ ол тоқтатқан белгілерін байқаған жоқпын. Ол мен біріншіден ысқырған жоқ, қолымен бүйтіп тұр сен деп нұқып көрсеткен жоқ. А, сіздің назарыңызды аудару үшін, яғни свисток бар ғой бізде, ПТТ-да келеді ғой, свистокпен тоқтату керек. Свисток болмады ма ол жерде? Онда қандай бұйрық берді ол сізге тоқтат деп? Сіз қай жақтан білесіз? Қолымен бүйтіп такси тоқтатқандай қылып па, бүйтіп қолын бұлғады ғой. Сонымен сөйтіп мен де ар жағымда, жол жағымда, мына бетімде қар бетте бір танысым кетіп бара жатыр, соған қалай деп сонымен содан өтіп кеттім да ары қарай кете бердім. Сөйтіп артымнан келді да бамның ішіне қарай, оңға қарай бұрылып кетіп бара жатқан кезде артымнан кәдімгі спец машина мінгеп мигалкасын қосып 221 оңға тоқта деген екен, мен тоқтадым оңға. Сол кезде бүйтіп қысып кеп тоқтатқандай болды да келді да жүгіріп кеп, мен есікті ашып ременімді алып жатыр едім, жүгіріп келді да ана эмим деген алдында отырған. Қалай қалай эмим деген? Оны қайдан білесіз эмин екенін? Қайдан білесіз оны? Кейін келді ғой олар маған. Мақұл, айта беріңіз, алдында отырған кісі түсті ма сізге? Қызметкер ғой ол, иә? Сол рульде за рулем болды ма или алдында болды ма, мен көріп байқай алмадым. Жүгіріп келді да өзім таныстырмай, неғып тоқтамадың да демей, неғып бүйттің де демей келді де, мен сразу мойнынан сақтандыру белдігімен мойнынан қылқындырып қауіпсіздік белдігімен. Мынаумен, иә? Мынаумен сізді қылқындырып тастады ма? Сіз оны тағып отырып па едіңіз? Бос тұрған бе? Тағып отырғанмын, сөйтіп соны шешіп бүйтіп қойып жатырмын. Қойып жатқан кезде алдыда соны орап мен ұра бастадым. Неге ұрды? Неге ұрды? Ол эмин деген кім ол өзі? Өзі ол түрік па, Әзірбайжан ба, сондай ғой. А, басқа өкіл ұлты ма? Басқа ұлт өкілі. Қазақтарға жаны ашымайтын біреу ау деп қоямын да. Неге өйтіп ойлайсыз? Білмеймін ғой, полиция ғой. Қазақты көріп сонша ұрып тастады. Біздің басшы құрамдар полиция ретінде алып қойыпты. Мейлі, ол бізде многонациональный республика ғой. Енді ол басшылардың, сол полициялардың басшылары соларға ұрды бұйрық беріп қойған ба, білмеймін ғой. Мен солай нақақтан нақақ ұрды ғой. Мен боқтаған жоқпын оларға. Ештеңе деген жоқ. Екі адам болып қуып келді ма, әлде бір адам? Жоқ, бір машина болып келді. Кейін екінші машина анау эмим деген ұрып жатқан кезде екінші бала түсті де, қазақ бала, ол Аманқос деген бала. Сол кеп мына екінші беттен қарсы бет, мына жақтан, иә, мына жақтан ашты есікті, иә, сол есікті ашып мен тартып алып, қаяқтан тартып жатыр, мына жақтан тартып шығып жатыр ма? Иә, сол жақтан тартып шығарып біз есімен мойнымнан басып қылқындырып тұрып бетімен сабап тастады. Сөйтіп сонымен шығып машинадан шықтық, мен айттым е, тоқтатыңдар, қойыңдар бұл деп. Онда да қоймайды, ұрып жатыр. Бағынам дедің ғой, қорқып кеттің. Иә, уже ұрып тастады уже. Атып тастамасын деп қорқып тұрсың ғой. Сонымен сөйтіп қанша адамдар? Бағынам дегенде ол сіздерге бір нәрсе айтты ма? Машинадан түс. Ештеңе деген жоқ. Бұйрық талаптар қояды. Например, тоқтатыңыз, көлік құралдан түсініңіз дейді да, заңды талапты орындаңыз деп айтылды ма? Жоқ, маған айтылған жоқ. Нақақтан нақақ деп ұрды. Одан кейін мен оған айттым, ұрмаңдар, мен болмайды маған ұруға дедім. Сөйткенім, кімсің, шардараң кім? Шардараң көзің ма деп тағы да ұрды. Шардараны вообще жаман көрдік. Сонымен сөйтіп одан кейін тоқтатыңдар, болды, мен машинадан шығамын дедім. Сөйтіп уже жүрегім айнып болмай кетті ғой. Сөйтіп бір кезде тоқтатты, өздері де сабасына келгеннен кейін далаға түстік. Далаға түскен екен, машинасына мен тыққысы келді. Сонымен үшінші бір машина, екінші машинадан үшінші біреуге түсті. Бір адам қылқындырып талдырып тастап машинаға отырғызып қосыламыз ба, қайдамыз деді.
Üçüncü adam. Ол адам аз, ол адам аз. Мини жетондар бар ма? Омырауларда. Мини жетондар бар. Бар еді, иә? Иә. Бар болып тұр, солай сөйлеп отыр, иә? Үшіншісі, үшіншісі екінші машинамен келіп тұр, қызметкер формада тұр ол да. Атын білмейсің оны? Атын білмеймін. Тек аман қоспен, аман қоспен емімді білемін. Амин ба? Емімді білемін. Ол бір үшінші адам арызда жоқ та. Бірақ үшіншісі ана сотрудник айтты, "Братан, қылғындыр талдырып тастап, машинаға жатқызсаң лайықты" деді. Э, соны мен айттым, қылғындыратын мен сендерге мал емеспін ғой. Қайқа барасыңдар мен дедім, Ровдыға барамыз деді. Ровдыға баратын болсақ кеттік онда деп машинаға отырып алдым мен. Олардың машинасына? Иә. Сөйтіп олар Ровдыға барған жоқ. Жаңа бірінші жаңа құрылыс жүріп жатқан жерге, сол жерге барды да, сол жерде в общем. Бір какой-то алаң ғой, ворота бар ма? Біздің YouTube-та бар иә. Біздің YouTube-та тұр. Аха, дальше. Сол жерге келіп, сол жерден не қылды ғой, бастықтары келді. Сол маған қандай бастық келді? Кім ол бастығы? Білмеймін, сол бір қазақ біреулер келді, осылардың бастықтарымын деп. Сонымен осын сары жігіт па, сары жігіт па? Сары жігіт па? Сары жігіт. Сары жігіт емес, бір қазақ жігіт. Аттарын білмейсің, иә? Жоқ, аттарын білмеймін, есімде емес. Сонымен тірлікті жабайық бір бәле деп шардаран кім дедім. Аналар да, "Мен де шардаран кіммін ғой" деп шықты жаңағы. Тірлікті жабайық деген не ол? Ұрып ұрып болып жаба берді. Арсыз. Арсыз. А, өз құзыреттерін ашыра пайдаланып жатырған жоқ па екен? Сөйтіп өзіміз арсыз жандегідей жабайық, өзара не түсініспеушілік болды деп. Неғып бір түсініктеме жазып берді, сөйтіп сонымен визиттің бәрін жабайық, сөйтіп неғылайық деп шардаран адамдар. Мүмкін мен ойлаймын да, бір қылмыскерге ұқсатқан шығар бұл кісіні. Сөйтіп таба алмай жүрген, ұстай алмай жүрген ше, бір фотошоптары бар ше, сөйтіп ұстап алып сол деп ойлап ұрған болуы мүмкін да, сөйтіп шардаран кім дегеннен кейін ұрмай қалу. Жоқ, шардаран кімін дегеннен кейін наоборот тағы да ұрды ғой мен. Мүмкін сол шардарадан бір қарбыз қауын ұрлап жүрген біреу шығар, соған ұқсаған шығарсың. Или балық ұрлап жүрген ба дегенсің. Заң бойынша они же должны законные требования, то есть заңды талаптар беру керек. Бұйрықтар. Егер оны орындамаса, үйді ұруға бола ма соны орындамаса? Болмайды. Болмайды, ұруға, иә? Болмайды. Не істеу керек? На крайняк бір самбо кәдімгі дзюдоның қолданып жерге жатқарып аяқ қолын қайыру керек болған. Ұстайтын амалы ғой. Иә, иә. Тоқтатып задержание қылады, иә? Ұру деген, соғу деген біз қанша рейдерство көріп жатырмыз ғой, мынау бағанағы телевизордан көріп жатады, иә? Қанша наркоторговецтерді ұстап атады, ешқайсысын ұрмайды. Жоқ, мен ол кезде оларға қарсылық көрсетсем мақұл ғой, қолым қайрады. Мен қарсылық көрсеткен жоқпын ғой оларға. Тоқта деп айтылды, тоқтадым. Ары қарай не істедіңіздер сөйтіп? Сол жерден ары қарай сол жерден мен жаңа арамыздан таныстар шықты, үйтті бүйтті, сол жерден мен бетім көгерген, мына көзім көгерген еді, мұрындарым қанап, сөйтіп көзім бір ай алдың ғой енді ол, көзім көгерген, мұрным қанаған, сонымен сөйтіп мақұл ғой, қойшы деп тамыздың 9 күні. Тамыздың 9 күні сағат он екіден өткен кезде болды. Азан уақыттары әдеттер, иә. Сонымен сөйтіп қойшы деп мақұл деп қазақшылыққа салынып давай давай деп кеттім мен сол кезде, бірақ сотрясение болатын болса аямаймын дедім. Сөйтіп ол кезде анау 103-тің жедел жәрдем келіп укол салып кеткен обезболивающий. Сонымен соның несінен ба білмей тұрдым ғой. Сөйтіп мақыл мақыл деп кеттім, содан шардараға жүк көлігімен бардым өзім. Шардараға жүк көлігімен бардым, сөйтіп жүгімді түсірдім. Ертеңіне азанда машинаға отырайын десем отыра алмаймын, уже түнімен кәдімгі жүрегім айнып құсып басым айналып отыра алмай қалдым рөлге. Сөйтіп сол жерден скорый шақырып. Болды ма қасыңызда соны растайтын адамдар? Растайтын адамдар болды, иә. Кейіннен больницаға бардыңыз ба? Больницаға бардым. Сөйтіп больницаға жаттым. Неше күн жаттыңыз? Больницада мені понедельник күні шығарып жіберді больницадан. Неше күн жаттыңыз? Жалпы мен понедельникінен түсініп тұрған жоқпын. Больницада бір 3 күндей жаттым. Бағана айтып отырсыз ғой, бір арызыңызда якобы сізді тоқтатқан, сіз тоқтамай қашып кеттім деп жатырсыз ғой. Ол сөзіңіз рас па? Например, олар заңды талап қойды ғой сізге. Мен тоқтамай қашып кеттім деген жоқпын. Мен жанымдағыдай тоқтатқандай болды, бірақ мен оны тоқтатқан тоқтатпағанын білген жоқпын мен да. Маған неге онда арызға олай жазып бердіңіз? Не себеп болды? Енді маған жанымдағыдай өздері талап етті ғой, өздері өстіп жазасын деп жанымдағы учаскеге айтып отырды, соның айтуымен мен жаздым. Сізге мен түсіндіріп айтып бердім участковыйға. Осындай осындай болған дедім. Онда тоқтатты, мен тоқтамай қашып кеттім деп жазып бер деді ма? Жоқ, мен қашып кеттім деген жоқпын ғой. Тоқтатты, жанындағы ешқандай нарушение бұзбаған екен деп кетіп қалдым деп. Тоқтамай кетіп қалдым дедіңіз, иә? Шүндей жатты. Сөйтіп қай жерден заключение алдыңыз? Заключение шардара берді. Шардара берді, иә? Кейіннен мына жерде неден өтпедіңіз ба? Жазбадыңыз ба арыз? Жоқ, беруге келдім ғой мен ДВД-ның ішіндегі өзбейдің несі, мен шақырдым осы жерге. Емес. УСБ ма? УСБ. УСБ. Иә, управление сосын безопасности. Қазақшасы өзіндік қауіпсіздік басқармасы. Солар шақырып кеп қаулы берді маған. Мынау қалалық неден өтесің деп, медицинский экспертизадан. Сол жаққа өттім.
Оған уже 20 күннен дей болып қалды, 20 күннен де асық болды. Олардың материалдары дайын болмаған. Қазір хабарласып отырмын. Бүгін дайын болды, қазір ақбелтік бастық келіп. Кенеге жібереміз деп отыр енді тергеуге. Қазір соны сіз алуға келген бе едіңіз, бердіңіз? Көріп кетейін деп едім мен ана. Не дейді ол кісі? Олар қазір қарыз бермейміз дейді. Бұлар неге тергеушіге береміз, тергеушіден өзің алатын жатсың, білмеймін дейді. Жарайды, ары қарай. Енді сіз осыны ары жаздыңыз. Қашан жаздыңыз? Мен 11 күн жаздым. 11 күн, 2 күннен кейін жаздыңыз, Шымкентке келіп жаздыңыз ба? Жоқ, Шардарадан. Шардарада жаздыңыз. Шардараның участковыйы келіп алды мен арыз. Олар өзіндік қауіпсіздік басқармасына тапсырған. Премьерні 15-теріне ма? Жоқ. 12-сіне түскен. А, 12-сіне түскен даже, иә? 11 күннің ішінде түскен екен, машалла. Енді ары қарай бұл арызға сіз қазір 12-сінен бері жауап ала алмай отырсыз ғой. Жауап ала алмай отырмын, жазбансам телефонына жетпейді. Екі жаққа да жаңағы медициналық сараптамадан өттіңіз, иә? Иә, Шардарадан бір өттім. Оған кім қай жақ саған қаулы берді? Шақ берген жоқ қой. Жоқ, қаулы беру керек қой медициналық сараптамадан өту үшін. Шардарада медициналық сараптамаға бару үшін сол жерде участковый мен жетектеп барып өткізді. Өзі. А, мына жақтағы Шымкенттегі мына ДВД-ның ішіндегі УСБ ма? Сол қызметкерлері қаулы берді, сонымен барып өтті. Нешесінде берді сол қаулыны? Точно есімде емес. 12-сі ма? Ойын сен 3 күн жатқан болсаң, бір премьер 16-сы ма, 17-сі ма, сол шығар. 16-17-лер. Қолында 76 талондар жоқ, иә? Жоқ. А, құжаттардың материалдарымен танысайын десең, танысуға құқық беріп тұрған жоққа сіз, иә? Я қазір мен ана сол экспертиза дайын болды, соны көрейін десем, маған көрсетпей жатыр. Не үшін сізге қазір, не үшін қазір танысайын деп отырсыз? Нешесінде жазғаныңызды не білмейсіз ба не сонда? Арыз жазғаныңыз? Жоқ, мен ол кезде ауыр соқ қалған екен, сатырсенелі болып тұрдым, сол кезде онша білмедім оны. Арадан 3-4 күн өтсе де, иә? Иә. Басыңыз қоймады ма? Қазір де мен машина айдап отырсам, кәдімгі басым бүйтіп кетіп қала береді ғой бір жаққа қарай. Айналып жатыр, иә? Айналғанда айналмайды, кәдімгі жолда кетіп бара жатасың, өзінен өзі бүйтіп құлап кеткендей боласың да. Ми кетіп қалып жатыр да. Соны емделуге қазір Ташкентке кетіп бара жатырмын. Қатты соққы қалған болып тұрсыз ғой өзің. Не себептен біздің Шымкент қаласының басшы құрамдары бұл мәселеге көңілін аудармай отыр? Біз YouTube желісінен салдық, YouTube желісінде бізге жауап бермеді. Иә, мен негізі әрбір қазағым жалғызым деп жүрегім соққаны рас. Сол себептен бұл кісінің Мырзағалидің видеосын салып берген болатынмын. 11-леріне ма, 12-леріне ма, 9-ында болған оқиғаны кешігін кіріп салдық. Сол кезден бастап бір таныс кісілер шығады, таныс емес кісілер шығады, видеоны алып тастауды талап етіп жатыр. Мен айтамын, не себептен мен видео аламын? Зардап шеккен бір қазақ кісі. Сол кісіден барып кешірім сұраңдар, кешірім алыңдар. Егер ол кісі разы болатын болса, мен видеоны алып тастаймын деймін. Олар айтады маған, ол кісіге 150 мың теңге аударып қойғанбыз, беріп қойғанбыз, 150 мың теңгесін жауып қойғанбыз, мына жақ жауып қойғанбыз, болды материал бәрін жапқанбыз. Енді видеоны алып тастаңыз деп сұранып отырған жігіттер болды. Менің әрине сатылмайтыным бұл жерде, сатылмаймын да мен бұндай нәрсеге. Енді сіз ары қарай не істейсіз? Сөйтіп не істедіңіз кеше? Астанадам дедіңіз ба бір? Кеше неге бардым? Осы департамент өзінің несі, менің арызыма ответ ала алмаған екен, мен Астанаға бардым. Жауап ала алмаған. Жауапты негізі заңды түрде 15 күн ішінде жауап беру керек қой, жұмыс күн ішінде. Сол 15 күннің ішінде жауап бермеген екен. 15 жұмыс күн ішінде өтпеген шығар әлі. Сен 16-сында жазған. 17-ші күні кеттім мен Астанаға. 17-ші күні Астанаға кеттім да, сол мен Астанадағы МВД-ға барып арыз жазып кеттім. Осындай осындай. Жоқ, сіз қас қараңыз. Арыз жазғаныңыздың числасын білмей тұрсыз да, одан кейін 17-ші күн қалай кеткеніңіз біліп тұрсыз. Мен 11-іне жазылған ғой. А, 11-іне жаздыңыз. А, все. 11-іне жазсаңыз, премьерні нешесіне жауап беру керек? 25-інде болса, 30-ы премьерні жұмыс күні болады. Бірі екісі уже жұмыс күндері болады да, ол уже жаңағы тәуліктің 15 күн ішінде жауап беру керек. Демек сізге 15 жұмыс күн ішінде жауап берілмеді, иә? Жауап берілген жоқ. Содан кейін мен сол себептен Астанаға барып, МВД-ға барып жазып кеттім. Мынау неге департаментке жаздым, арызымды қарамай жатыр, соны қолға алыңдар деп. Жәндегі сізге 150 мың теңге беріп қойдық дейді ғой олар, ол мәселе бойынша. Иә, ол 150 мың теңгені бергені рас, оны маған айтып берген жоқ. Менің телефоныма сап жүрген нөмірім бар. Мен не қылдым? Бірақ енді оның ақшаны қайтып бердіңіз. Жоқ, ол өзімде тұр, әлі каспиімде тұр ол. Жаратпадыңыз, иә? Ол жарат тұр ғой, каспиімде тұр. Иә, бере салмайсыз енді, олармен келіспеген болсаңыз. Олар маған айтып жүр, келісіп алдық, бұл 150 мыңды бердік, алды ол, қайтып бермейді. Олар маған қазір телефонға шықпай жатыр ғой, өткенде бір жолығып кеткенбіз. Сол кезде мен нөмірін білмейсіз ба? Мен айтып жатырмын оларға, менің басым бәрін емдеп беріңдер, мен сендерге кешірім беремін.
Emdep bermesendir kerek emes. Bırak men sizlerden akça talap etip atkan jokmun dedim. Jagdayların kelse men emdep berindir dedim. Jagdayların kelmese koyundar zaŋ şeşinden ar qaray özün köremiz dedim. Sol. Men olardan akça talap etip atkan jokmun. Balaqorluk ben onday emes. Просто zaŋ hizmetkerler özlerinin nelerin asıra siltemeu kerek de, qarapayım xalqtı deyip urup samau kerek. Dürüs ya. Endi sizin talabınız ne? Zaŋ jayında şeşilgenin qalap tursız qoy. Ya, zaŋ jayında şeşil. Ärine zaŋ bar. Men oylayım bizlerin ichki ister basqarmasının başçısı zaŋ ayasında şara көрлөт деп ойлойм, потому что одан уже эртең 9 күнү 1 ай болот бу кисинин таяк жегенине, видео салынганына 3 күндөн кийин 1 ай болот. Шара көрлөт деп ойлойм, Кайрат Далибеков мырзабыз. Не айтатыңыз бар энди? Халыкка, басқарма бастыктарына ма? Басқарма бастыктарына сол осы менин берген арзым боюнча, менин таяк жегеним боюнча жанымдагы 2 адам, ой анда главный урган. Сол 2-үн tez arada tavıp, jumıstan bosatıp, yani tergeu jumıstarını bastap, soğuğu talabım, zanın ayasında cevap verse. Men prosto men aytıp atırgan, men zanmen jürüm, zan buzbayım. E olardın haqsına kirmeyim, hiçkimin haqsına kirmeyim, no zanlılık, no zansızlık deyip aytatın adamım. Nege sizde ordu deyip jatırsam, bul da sol zan buzbağım, bırak bir tüsünspeuşilik pop kaldı deyip keçirim sıra batır deyip atır oğay. Ja, akşa berdi deyip, kiyinden tağı bir akşalar ısındı degen bir sözünüz var edi oğay bağana. Kiyinden o jolqan kezde keçirim suradı oğay, osında osında arızını al özbeden. Bizde tirlik jumıs deyik, formada kalıp jumısımızı isteyik ar qaray deyip. Ha, olar jumıstan çıkıp ketin dep turmasa? Сол кезде жолыққан кезде айтқан енді баған, енді не сұрайсың енді деді, маған сұрамаймын, іштенге сұрамаймын дедім, маған сендердің ақшаларың маған тамақ болмайды. Мен үйтіп ондай харам ақша керек емес маған дедім. Маған мен басымды емдетіп беріңдер, басымды асатычына кетеді, мен сендерге түсе кезде кешірім беремін дедім. Сөйткенде олар айтты, біз тағы да 200-200 мың теңгеден 400 мың теңге бере салайық та деді. Екеуі ма, ұрған екеуі? Иә, екеуі. Одан ары қарай шамамыз жоқ деді. Мен сендерден ондай ақша керек емес деді. Еміме жағдайы келсе көтерсін, еміме көтермесе өзім де құдайға шүкір. Ташкентке барып емделемін. Ташкентке бүгін шығайын деп отырмын қазір 1-2 сағат. Неге Қазақстанда қымбат па сонда емделу? Қазақстанда жақсы мамандар таппай жатырмын ғой. Таппай жүріп қалдыңыз ба 30-30 күн шамасы? Кеше Астанаға да барып бір невропатологтардан сұрастым. Бәрі сол бір дәріні айтады Қазақстанда. Маған мына сатерсенен действительно айыру керек болып тұр да. Соған Ташкентке барып тағы да бір көремін. Иә, сіздерден тек қана осыны министрлер көретін дәрежеде көру үшін лайк, комментарий, бөлісу, тіркелу. Сонда ғана біздің видеоларымыздың бағанағы рейтинг дейді ма, не дейді, сондай нәрселері көтеріліп, біздің басшы құрамдар тез көріп, осындай іс-әрекет жасауға, заң аясында шара қабылдауына бір-бірімізге атсалсақ. Мүмкін Мырзағалидің басына түскен тірлік сіздің басыңызға да түсуі мүмкін. Иншалла айығып кетуіңізді тілектеспіз. Аллах шипа берсін сізге. Иншалла сау саламатта болыңыздар.